Еліміздегі қонақ үйлердің жүктемесі 25% қана. Эпидахуал бизнес жүйесін түбегейлі өзгертті. Бұрын отандық қонақ үйлердің қызметі түрлі конференциялар кезінде қызып тұрса, қазіргі жағдай бөлек. Жұмыс күндері толып тұратын қонақ үйлер енді тек демалыста ғана өз етіктерін айқарашат дейді салаға мамандары. Өткені сенбі, жексенбі күндерін отбасымен бірге мейманханада өткізу сәнге айналып барады. Былтыр қонақ үйлерге сырттан келетін туристер саны 70%-ке қысқарыпты. Бірақ сала мамандары жаппай вакциналау процесі және ашық қосымшасы жағдайды жақсартады деген үмітте. Осылайша қонақ үйлердің жүктемесі артып, шағын және орта бизнес қайта аяққа тұрады деп отыр. Хостелдер негізінен Қазақстанның ірі қалаларында ашылған. Мысалы, туризм дами бастағанда Алматы қаласында 125 хостел жұмыс істеді. Ал қазір олардың тек 50-і қалған. Нұр-Сұлтанда да осындай жағдай. Коронавирус пандемиясы бұл салаға қатты соққаны рас. Әсіресе ғимараттарды жалға алып отырған кәсіпорындар зардап шекті. Бірақ қазір қонақ үйлер мен мейрамханаларға ашық жобасымен жұмыс істеуге мүмкіндік берілді. Бұл бизнестің қайта жандануына сеп болады деген үміттеміз. Мамандар қонақ үйлердің кірісінен шығыны көп болғанын жасырмайды. Ондағы қызметкерлер саны да біршама қысқарған. Бірақ қауымдастық өкілдерінің айтуынша, бөлімдердің бағасы қатты қымбаттамапты. Жалпы қонақ үйлердің кірісі банкеттер мен конференциялар есебінен түседі. Бірақ табыстың көп бөлігі бөлмелерді жалға беру қызметінен келетіні де рас. Осы тұста қауымдастық өкілдері қонақ үйлердің орташа бағасын атап шықты. Ендеше 5 жылдызды қонақ үйдегі бір бөлменің бағасы 33800 теңге тұрады. Статистика бюросының деректеріне сүйенсек, ел ішінде мұндай 26 мейманжай бар. 4 жылдызды стандарттағы бөлме құны 18400 теңге. Еліміздегі 64 қонақ үй 4 жылдызды. 3 жылдыз санатында бөлме жалдау бір күнге 11000 теңге тұрады. Өткен айда еліміздің 7 өңірінде іскерлік белсенділік нашарлаған. Ұлттық банк мәліметінше қалған облыстардағы көрсеткіш оң. Іскерлік белсенділіктің жоғарғы деңгейі солтүстік Қазақстан облысында және Нұр-Сұлтан қаласында тіркелді. Төмені Түркістан облысында байқалады. Хабарламаға сай бағалау нәтижесі бойынша іскерлік белсенділік индексі сәуірде аздап баяулаған. Бұған қызмет көрсету секторындағы көрсеткіштің төмендеуі әсер етіпті. Айта кетейік, іскерлік белсенділік индексі экономиканың нақты секторындағы жағдайды сипаттайды. Сондай-ақ ол экономикалық үрдістердің дамуын және бизнес циклдің маңызды өзгерістерін болжауда мүмкіндік береді. Еліміздегі алтын валюта қоры сәуір айында 700 миллион долларға өсіп, барлығы 34 миллиард долларды құрады. Ұлттық банк хабарлағандай, бұл қымбат металл құнының көтерілуіне байланысты. Ал еркін конвертация валюта активтерінің азайып, 635 миллион долларды құраған. Соңғысы Ұлттық банкке екінші деңгейлі банктердің салымдарының төмендеуіне байланысты. Шикізат нарығындағы оң динамика ұлттық валютаның саудасына қолдау көрсетті. Сөз соңында валюта бағамына тоқталайын, отандық қаржы нарығындағы сауда саттық нәтижесі бойынша доллар 427 теңге 55 тиын, еуро 515 теңге 84 тиын, ресей рублі 5 теңге 75 тиынға тең.